Шыға аласыңдар ма? Давай, давай, салқын. Қазір шарикке су толтырып әкеп, сосын жарамын. Сәлем, сәлем, достар! Медина мен Милананың каналына қош келдіңіздер! Достар, қазір примерно сағат бір 2-3 па болды. Біз ауылда, Жетісай қаласындамыз. Медина мен Милана нағашы апасының үйінде. Жетісайда өте қатты ыстық қазір. Білмеймін, ұйықтайын деп қыздарды үйге кіргізсем, ұйықтамайды. Қыздар жоқ, мына жақта ұйықтап жатқанбыз. Негізінде қыздар үйде жоқ. Мына жақтан дауыс шығып жатыр. Қазір сіздерге не істеп жатқанын көрсетейін, қыздардың не істеп жатқанын. Ана Милана жүр, судың бәрін шашып, не істеп жатыр мынау? Мына жақта асылым мына күнге қойып қойған судың бәрін шашып, ұйықтамай үшеуі. Ей, не істеп жатсыңдар, а? Ей, адамға ұйқы бермедіңдер ғой, кірсеңдерші, жатсаңдаршы. Е, үшеуіңнен басқа ешкім жүрген жоқ қой. Тапа тал түсті, күн деген быжып тұр, жатпайсыңдар ма? Е, адамға ұйқы бермейсіңдер, е, өздерің ұйықтамайсыңдар. Кіріңдер, бол, е. Мә, үшеуі ше, қалғанның бәрі ұйықтап жатыр. Ана мен далаға шығып бара жатырмын. Аңғарсаңыздаршы, үшеуінің жүрсін. Кіреміз, кіреміз деп. Ей, не істеп жүрсіңдер? Кірмейсіңдер ма, е? Мына күн деген быжып тұр ғой ше, қайтып шыдап жатсыңдар, е? А, бастарынан күн өтіп кетеді ғой. Медина, мә, суды, о, суды ше, керек деп құйып. Өлә, мыналар тыңдамайды ғой вообще. Е, жатсаңдаршы. Жоқ. Милана, жүр, кеттік, үйге кіреміз, жүр. Олар ойнай берсін өзі, жүр. Өлә, жүрсеңдерші, ұйықтаңдар. Е, ыстықтап алсыңдар. Мынау душ тұр ғой, душ толып тұр ғой, мұздай су ағызыңдар да, рахаттанып шомылып алып, сосын үйге кіріп ұйықтаңдар. Кешке ойнайсыңдар салқынмен. Точно ұйықтамайсыңдар ма? Қазір мен үйге кіріп кетсем, есіктің бәрін құлыптаймын, потом кірмейсіңдер. Точно жүре бересіңдер ма? Точно ма? Давай онда, мен кеттім, пока. Шынымен айтып жатсыңдар ма? Мен кетіп жатырмын уже. Точно, точно ма, Милана? Ә, маған қосылып, ана жақта Байбек, Мәриям, басқалар ұйықтап жатыр. Жүріңдер, кеттік. Болмаса ана душқа шомылып алыңдар, мына душқа рахаттанып. Мә, күйіп кеттім ғой. Е, қойшы, сендер кірмесеңдер, мен кеттім. Давай, пока, ойнай беріңдер. Енді үйге кірмейсіңдер. Мә, достар, дала өте қатты ыстық болып тұр. Мен 5 минутқа шыққанның өзіне терлеп кеттім. Мыналар улап шулап, бақырып, әлі ойнап жатыр. Мына қараңыздар, кірмейді үшеуі. Күн быжықта, тапа тал түсте. Медина мен Миланаға қазір жесткий пранк жасаймыз. Андағы душқа қазір Медина мен Милананы қамаймыз. Пока что екеуі білмейді. Медина пока мәз. Қазір ана душқа қамап қоямыз. Мына душқа қолдары жетпейді. Ана бір сұрап көреміз. Медина, Милана, кіресіңдер ма? Жоқ. Точно кірмейсіңдер ма? Достар, енді сұрап алдық. Қазір сыртқа шығып, Медина мен Миланаға жесткий пранк жасаймыз и душқа қамайтын боламын. Кеттік, реакцияларын көреміз, душтан қалай шығады екен. Кеттік, қазір үшеуін қамаймыз или екеуін қамаймыз қазір и реакцияларын көреміз. Мына жүрсін, қараңыздар. Ей, келсеңдерші, бір келсеңдерші, бірдеңе көрсетемін. Мына душтан бері. Мына ұстап, көмектесіп тұрыңдаршы. Кел, мына душқан мына жерінен ашып келіңдер. Аш, а, ашшы, иә. Аша алмай жатсыңдар ма? Сыртынан ғана жабылады бұл, иә. Душ бізде сыртынан ғана қолданады. Кірсе, мынаны қараса, ананы, ананы алыңдаршы. Ал, ананы алыңдар, ананы алың. Қамап қойдым, достар. Тез, тез жабыңдар, жабыңдар, жабыңдар. Е, шықпаңдар, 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 сындырасың. Шығуға болмайды мынаны, достар. Мына іле алмай жатыр, мына екеуі шықпай жатыр. Мынау жетпей жатыр мынаған іле. Соның ішінде қаласыңдар. Мына екеуін қараңыздар, мына жерден көріп тұрсыздар ма? Мына как раз мынаның несі жабылатыны мына сыртында екен, мына ішінен аша алмайды енді. Ана жақта кімнің қолы астында? Милана жаман ғой. Милана, сені де кіргізіп жіберейін ба? А, Мединаның аяғын қарасаңыздар. Жоқ, ашпаймын. Сендер ұйықтамадыңдар, потому что енді сол үшін осы душта қаласыңдар. Шыға алсаңдар, бірдеңе қылып шығыңдар. Қосамыз крышты. Төбеге, крышаға қолдары жетпейді, суды ағызайын десе. Осының ішінде терлеп тұрасыңдар енді. Мына күнге мына темір өте қатты ыстық болып тұр. Денелері тисе, күйеді қазір. Мына, достар, достар, сіздерге мына төбесінен көрсеткім келіп тұр ше. Ол үшін мына жерге қазір саты алып келу керек. Саты бізде ана жақта. Или қазір неге, качеляға мініп, қазір аналарды түсіретін боламын қазір. Милана, сені де кіргізіп жіберейін ба? Сендер алдандыңдар, сендерге жесткий пранк. Кіргізбеймін, ол ыстықтайды. Ол кішкентай. Осы жерден шыға алсаңдар, душтан шыға алсаңдар, шықтыңдар, шыға алмасаңдар, қалдыңдар түнге дейін. Жуына беріңдер онда. Пока. Милана, кеттік, жүр. Пока. Даш, даш, біз кеттік. Жүре, Милана, шық. Өздері қала берсін, шыға алса шығады. Мынаны қараңыздар. Мынаны қараң. Екеуі. Ыстық болып тұр. Ана астынан қарап отыр. Мынаны қараңыздар. Аяқтарын қара. Мыналардың істеп жатқан. Астынан да шыға алмайсыңдар енді. Қазір мен, достар, неге шығам, качеляға шығамын. Мына отқа қараңыздар, шыға алмайды шығайын десе. Мынаны үзу керек, короче, шығу үшін. Ол қатты сым бізде. Қазір мен неге шығып, качеляға шығып, мыналарды түсіретін боламын төбеден. Достар, мына жаққа сатыны әкеліп қойдым. Қазір қыздардың не істеп жатқанын сіздерге көрсетемін. И, достар, тыныш. Қазір мына жақтағы краникті ашып, суды ағызатын боламыз, иә. Потому что олар ыстықтап жатырмыз дейді ананың ішінен. Мына саты құлап кетпейді деген ойдамын енді. Пока сатымен шығады. Милан, сен көлеңкеге тұра тұр. А то қазір сені де қамап қоямын онда қазір. Мынаға шығып келіп жатырмын. Мынау менде өте алыста тұр екен ше. Анау краникке жете алмаймын ғой деймін. Қыздарды көрсетейінші десем. Мынау. Ананы тұрсын, қараңыздар. Ей, қалайсыңдар? Ыстықтап жатсыңдар ма? А, терлеп жатсыңдар ма? Иә. Жаман ба екен? Суды ағызайын ба? Иә. Ағызып берейін ба? Иә. Екеуі терлеп отыр мынаның ішінде. Душқа түсіп алсаңдаршы. Ағыза алмаймын мен, жете алмайды екенмін. Мына саты мына жақта тұр. Өте алыста тұр. Мен оған жете алмаймын, мына краникке. Қазір шарикке су толтырып әкеліп, сосын жарамын. Жоқ. Давай, достар. Күшті идея. Күшті идея келіп жатыр. Қазір шариктерге су толтырамын и сендерге ататын боламын. Кішкене болсын салқындап қаласыңдар. Милана, сен не істеп тұрсың? Қашан бір құлап кетемін. Достар, мынау краникті суды ағызайшы десем, мен бұның жетпейді екен. Мына екеуі ішінде терлеп тепшіп жатыр. Нормально ма? Нормально ма? Жоқ. Шынымен ұстап. Шынымен ұстап жатсыңдар ма? Терлеп жатсыңдар ма? Достар, сіздер қолдап кетіңіздер. Медина мен Асыл мына душтан шыға ала ма, жоқ па, комментке жазып кетіңіздер. Кім бірінші шығып кете алады екен, Медина или Асылым? Достар, бір, екі, үш. Салқындап жатсыңдар ма? Иә. Я, тұр, тұр, тұр. Тиген жоқ? Мұны мына жақта жағаласып Пилота, тұра тұр. Салқындадыңдар ма? Мынаның төбесіне құямыз қазір. Салқындадыңдар ма? Күшті ма? Е, жоқ, ол гүл берсеңдер кешірмеймін. Гүл беріп мені алдап жатыр, мынаны қараңыздар. Мына төбесінен по-любому су шашамыз. Біз Милана екеуміз үйге кірдік, давай кеттік, пока. Кәні, шыға аласың ба? Асылның қолы жетіп тұр. Екеуі жағаласып не істеп жатыр? Қысыл. Иә, шыға алмайсыңдар, қалдыңдар ыстықта. Давай біз кеттік. Пока. Шыға аласыңдар ма? Күч, күч. Давай, давай, салған. Өлә, мына есікті сындыратын болдыңдар ғой, мама. Медина тырысып жатыр, аша алмай жатыр бірақ. Сәл сәл қалып жатыр, сәл сәл қалып жатыр. Мә, екеу. Тоқта, тоқта, тоқта. Қаш, Медина, Медина. Өлі, қысылып қағай. Асылымды қараңыздар, мынау не істеп жатыр? Е, мана. Бір пранк істейін деп, екеуі задание орындаған қалай кетті? Ашамайды екенсіңдер бәрібір. Сәл сәл логиканы. О! Қалай болды пранк? Күшті ма? Жаман болды. Е, қайтаға салқындап қалдыңдар ғой. Жоқ, қарасаңшы, терім ағып кетті. Енді кіресіңдер ме үйге точно? А? Иә. Достар, менің осымен жесткий пранк видеом аяқталды. Сіздерге ұнаса, міндетті түрде қолдаңыздар. Келесіде қандай пранк күтесіздер, жазып кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Зорға аштым.